Жыл басынан бері өңірде 2 миллион мау мен 3 миллионнан астам үй құсына аса қауіпті аурулар мен вирустарға қарсы вакцина қойылды. Бұл жайында бүгін ветеринария мамандары өңірлік коммуникациялар орталығы ұйымдастырған брифингті айтып берді. Үй жануарларын қауіпті дерттен тексеру барысында жыл басынан 561-де бруцеллез анықталды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 486 жағдайға аз. Туберкулез ауруы 3 қарамалдан табылды. Ауру жануарлар санитарлы жоюға жіберілді, ал қораларда залалсыздандыру жұмыстар жүргізілді. По результатам... Биыл құс тұмауы 2 елді мекенде тіркелді. Бұл Мағжан Жұмабаев ауданы, Лебяжі және Тимирязев ауданы, Дружба ауылдары. Өз кезегінде біз құс пен мау ұстайтын тұрғындар арасында ветеринария заңнамасының талаптары мен аурулардың алдын алу шараларын үнемі түсіндіріп отырамыз. Облыс аумағында 379 мал қорымы бар. Олардың 11-і биыл жаңадан салынды. 14-інде қалпына келтіру жүргізілді. Мал өлекселерін санитарлы жоюға жағдай жасау үшін бюджеттен 51 миллион теңге бөлінген. Тағы 61 миллион қаңғырған ит пен мысықтарды ұстау шараларына жұмсалды. Брифинг барысында сонымен қатар тағамдық қауіпсіздік туралы да айтылды. Необходимо сказать, что биыл тамыз айында Мастовов жеке кәсіпкерлігі шығарған қара малдың етінен микробиологиялық көрсеткіштер нормадан ауытқуын анықтадық. Қауіпті өнім жойылды. Ветеринарға құжаттарды беруге қатысты 135 заң бұзушылық анықталды. Оқылықтарды жоюға 69 ұсыным жолданды. Нәтижесінде 23-ін тәртіптік жазаға тарту туралы шешім шығарылды. Бір маман жұмысынан босатылды. Соңғы 11 айдың ішінде мамандар 339 рейд өткізіп, 187 құқық бұзушылық тіркеді. Салынған айыппұл сомасы 6 миллион теңгеден асады. Әсел Оразбаева, Наталья Аитова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.